Әскери қызметкерлердің арасынан ең мықты спортшы анықталды. Астанада жекпе-жек сайысынан халықаралық турнир өтті. Қазақстан жауынгерлерінің күш қауқары қандай? Әскерилерге бұл спорт түрі неге керек? Осы бағдарламада айтамыз. Жекпе-жек сайысынан халықаралық турнир Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы бас қолбасшысының кубогы үшін өткізіледі. Жарыс осымен 4-ші жыл халықаралық деңгейде ұйымдастырылып келеді. Одан бұрын тек республикалық дәрежеде өткізіледі. Рукопашный бой является... Қоян-қолтық ұрыс ұлттық ұланның жеке құрамын даярлаудағы негізгі спорт түрі. Мұндай жарыстарды біз 2005 жылдан бері өткізіп келеміз. Ол тәжік ауған соғысы кезінде қаза тапқан 17 жауынгердің құрметіне өткізіледі. Оны Шымкент қаласында ұйымдастырып келеміз. Соның негізінде ұлттық ұлан бас қолбасшысының жүлдесі үшін осы спорт түрінен тағы бір турнир неге ұйымдастырмасқа деген ой келді. Міне сол ой бірнеше жыл қатарынан іске асып келеді. Қазір бұл турнир дәстүрге айналып үлгерген. Жарысқа 16 құрама командадан 150-ден астам әскери қызметкер қатысты. Оның ішінде барлық күштік құрылымдар мен құқық қорғау органдарынан командалар болды. Ал егер анықтап айтатын болсақ, Ішкі істер министрлігінің, Қорғаныс министрлігінің, мемлекеттік күзет қызметінің және ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері осы жарысқа қатысқан. Қазақстаннан бөлек Ресей, Өзбекстан және Қытайдан спортшылар келді. Турнир 3 күнге созылды. Данный турнир уже является 4-м международным. География. Бұл турнир осымен 4-ші рет халықаралық деңгейде ұйымдастырылып отыр. Қатысушы елдердің географиясы да кеңейіп келеді. Былтыр Қырғызстаннан, Әзірбайжаннан командалар келіп қатысқан еді. Биыл Ресей, Қытай және Өзбекстаннан спортшы жауынгерлер келіп отыр. Айта кету керек, қатысушылардың ішінде әлем чемпиондары, өз елдерінің чемпиондары бар. Бұл жарыстың кәсібилігінің көрсеткіші іспеттес. Рукопашному бою, по армейскому рукопашному бою, по различным видам и силовых видов спорта, что является неотъемлемой частью повышения профессионализма. Биылғы турнирдің нәтижелері үш түрлі жүйеде есепке алынды. Біріншісі жеке командалық, одан кейінгісі топтық, сосын олимпиадалық жүйе бойынша сынақ болды. Қоян-қолтық ұрысының шеберлері жеке жарысты 9 түрлі салмақ дәрежесі бойынша сынға түскен. Әдеттегідей әрқайсысынан 3 орын белгіленді. Сондай-ақ жалпы командалық қорытынды шығарылады. Нәтижеге сәйкес жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар қарастырылыпты. Тіпті ынталандыру үшін арнайы жүлделер де ойластырылған. Вы знаете, для нас соперники всегда это вот спортсмены из Республики Казахстан. Біздің басты қарсыластарымыз Қазақстанның спортшылары. Ылғи солай. Қазақстан мен Ресей жауынгерлері үнемі теке-тіресіп жүреді. Себебі спортшылардың шамасы бірдей. Бірде біз жеңеміз, біресе сіздер. Жекпе-жектер үнемі күрделі болып жатады. Сонысына қарай қызғылықты да болады. Турнирдің бірінші күнінен бастап жарыс қызу жүрді. Кезегі келгендер татамиде күш сынасып жатса, алаң сыртындағы сайыпқырандар сайысуға дайындалып жатты. Бірі айла тәсілдерін еске түсірсе, екіншісі соққыларын пысықтайды. Жаттықтырушыларда қайрап қамшылап қояды. Тағы біреулер тыныстарын реттеу үшін лек құрып жүгіріп жүр. Ендігілері денесін ширатып бой қыздыру үшін жаттығу жасап жатыр. Әйтеуір тек тұрған ешкім жоқ. Қоян-қолтық ұрыс әскерилер арасында кеңінен танымал, тіпті бұл спорт түрімен айналыспайтын қызметкер жоқ десек те болғандай. Спортшы болып кетпесе де тым құрғанда 1-2 айла тәсілін жасай алмау оларға сын. Турнирге жиналған көрермендердің де бұл спортқа деген ілтипаты ерекше болып шықты. Мұны көңіліне жаққан спортшысына аянбай жанкүйерлік танытқандарынан байқадық. Бірде шумақты ұрандармен қолдау білдіреді, біресе ысқырып қолпаштайды. Ал залда отырған жаттықтырушылар болса, жанын сала дауыстап жігерлендіріп қояды.
Әрбір әскери қызметкер құр қару жарақ пен техникаға сенбей, қоян қолтық айқасқа да дайын болуға тиіс. Майдан даласында оқыс ойран орын алғанда, осы спорт түрінің амал айлалары жауды жылдам жайратуға мүмкіндік береді. Біздің сарбаздар осы жауынгерлік өнерді жетік меңгергенін көзіміз көрді. Бірінен бірі асат. Әсіресе оландықтардың дене әзірліктері көңіл қуантады. Түрлі айла тәсілдеріне қарап жаның жай табады. Білекті жігіттер барда ел тыныштығы үшін уайым қылмауға болатынын түсінесің. Іштен іритіп, бүлік салғандарға тегеурінді тойтарыс танытар күш барын түйсінесің. Біз бұл жарысқа жыл бойы дайындаламыз десек болады. Бұған дейін де бірнеше мәрте жиындар өткен. Осының бәрі бас қолбасшының қолдауының арқасында. Ал қарсыластарға келер болсам, бәрі де мықты. Бұл турнир Қазақстанда халықаралық деңгейде өткізілетін жалғыз жарыс. Оған ТМД мемлекеттері қатысады. Ал басқа күш құрылымдарында мұндай ауқымдағы турнир жоқ. Келешекте осы турнир тіпті жоғары деңгейге көтеріліп қалуыда ықтимал. Оған біздегі материалдық базада әскери қызметкерлердің даярлығы да әскери спорттық іс-шараларды ұйымдастырудағы мол тәжірибемізде мүмкіндік беріп отыр. Я дал оценку отлично по пятибалльной. Маған турнирдің ұйымдастырылуы қатты ұнап отыр. Өте жақсы деген баға берер едім. Себебі жарыстарды өткізуде өзімнің де мол тәжірибем бар. Бәрін жақсы түсінем. Халықаралық жарысты өткізу оңай емес әрине. Мұндағы материалдық базада соған лайық. Мен қоян қолтық ұрысы халықаралық федерациясының президентімен сөйлесіп, осы спорт түрінен әлем чемпионатын Астанада ұйымдастыруға болатыны жөнінде ұсыныс жасадым. 2020 жылы бұл ой іске асып қалуы да ықтимал. Жарыс осымен 4-ші жыл халықаралық деңгейде ұйымдастырылып отырғанын айттық. Оның мұндай ауқымда өтуіне бірнеше себеп бар. Біріншіден, осы турнирде көзге түскен жауынгерлер кейін жоғарғы бас қолбасшының кубогы үшін өтетін сайысқа жіберіледі. Ал екіншіден, тағы сол әскери қызметкерлер Ресей мен Қытайда өтетін ұлттық ұландықтардың осы сияқты турнирлеріне жөнелтілуі ықтимал. 72 кандидат мастера спорта. Турнирге 70 спорт шебері, 72 спорт шеберлігіне үміткер қатысып отыр. Бұл қатысушылардың деңгейін көрсететін айғақ. Бұл жарысқа қатысуға ынта танытып жүрген шет мемлекеттердің де саны артып келеді. Осының барлығы әскери қызметкерлердің өзіне пайдалы. Тағы да қоса кетуім керек шығар. Залда отырғандардың көпшілігі жастар екенін байқап отырмыз. Демек, олардың бұл спорт түріне деген қызығушылығы бар деген сөз. Қоян қолтық ұрысы спорт түрі ретінде 1992 жылы қалыптасты. Дәл сол уақытта күш құрылымдарының жауынгерлік даярлық бағдарламасына енгізілген. Ал осыдан 22 жыл бұрын бұл спорт түрінен әскери қызметкерлер арасында турнирлер ұйымдастырыла бастады. Осылайша қоян қолтық ұрыс жеке спорт түрі ретінде қалыптасып, дамып келеді. Бұған 2016 жылы бүкіл қазақстандық қоян қолтық ұрыс қауымдастығы құрылғаны да дәлел. Мы не ограничиваемся только татами, потому что каждый роте... Біз татамидегі жарыстармен ғана шектелмейміз. Біздің әскерге қарасты барлық рота, взвод, батальондарда жеке құрамды жауынгерлік ұрысқа даярлайтын нұсқаушылар бар. Олар сарбаздарды қоғамдық тәртіпті қадағалаған уақытта туындап жататын оқыс жағдайларға әзірлейді. Қылмыскерлермен күресуде қоян қолтық ұрысының әдіс тәсілдері аса қажет. Күрес, самбо, дзюдо сияқты спорт түрлері де керек. Бұлардың айла тәсілдері бір-біріне ұқсас келеді. Ұлттық ұланның ішінде біз осы спорт түрінің бәрін дамытып келеміз. Спорттық турнир болған соң ұпай қойылып, орын берілетіні белгілі. Осылайша 3 күнге созылған доданың қорытындысына сәйкес, жалпы командалық есепте 1-ші орынды Қазақстанның ұлттық ұлан құрамасы алды. 2-ші орынға Ресей Федерациясының ұлттық ұланы ие болса, 3-ші орын биыл алғаш рет қатысып отырған өзбекстандық сарбаздарға бұйырды.